Сәлеметсіндер ме, қымбатты оқушылар. Біз бүгін ұлттық бірыңғай тест сұрақтарын талдауды арғарай жалғастырамыз. Біздің бүгін талдайтын сұрағымыз 6-шы сұрақтан басталады. 6-шы сұрақ. Бағаналы жасушалардың тұтас организм түзіп жіктелуі. Жауап нұсқалары. Тотипатентлік, хоуминг, таутомерлік, процессинг және гемопоездік. Енді бұны білу үшін біз өткен сабақтарда бағаналы жасуша туралы өткенбіз. Енді осының әрғайсына тоқталайық, жауап нұсқаларына тоқталайық. Бірінші, гемопоездік. Ол қандай нәрсе? Гемопоездік дегеніміз ол қан жасушаларының түзілуі. Процессинг дегеніміз бұл алғашқы транскриптерден белсенді РНК-ның молекуласының қалыптасуы. Келесі таутомерлік, бұл изомерия процесі. Одан кейінгі хоуминг, бұл естерінде болса, бағаналы жасушалардың қасиеттеріне жататын хоуминг дегеніміз бағаналы жасушаларды организмге енгізген кезде ол зақымданған жерді тауып, сол жерге бекіп, жойған қызметті қайтадан қалпына келтіру. Осыны біз хоуминг деп атағанбыз. Сонымен дұрыс жауап қандай болды балар? Тотипатентілік. Бұл дегеніміз бағаналы жасушалардың тұтас организм түзіп жіктелуін тотипатентілік дейміз. Тотипатентілік. Келесі сұрағымыз 7-ші сұрақ, ол қорғаныш қызмет атқаратын нәруіз. 7-ші сұрағымыз, қорғаныш қызмет атқаратын нәруіз дейді. Жауап нұсқалары тромбин, фиброин, инсулин, глюкагон, кератин. Енді бұл қорғаныш қызмет атқаратын нәруіздарды негізінен біз не деп айтаймыз балар? Егерде бізге бүгде дене біздің ағзаға енген кезде бізді қорғайтын нәруіздарды иммуноглобулиндер деп атаймыз. Немесе екінші аты антиденелер деп атаймыз. Енді бұл жерде қорғаныш қызметін атқаратын нәруіз, кератин құрылымды қызмет атқарады, глюкагон ұйқы безінің гормоны, инсулин ұйқы безінің гормоны, фиброин бұл да өрмекшілердің жібек торы жаңағы өрмекшінің торын құрайтын нәруіз. Сонда бұл жерде тромбин. Жауап тромбин. Тромбин. Бұл қалай қорғанышты қызмет атқарады? Бұл тромбин қан ұюға қатысады. Ал қан ұю дегеніміз ағзаның қорғаныштық қасиеті болып табылады. Ол фибриногенмен қосылып, бұл фибриноген деген ерігіш нәруіз, ерімейтін фибрин нәруізіне айналады. Естеріңде болса, қан ұюға көп нәрсе қатысады. Не? Оттек қатысады, кальций тұзы қатысады, одан кейін К витамині қатысады, тромбин қатысады. Фибриноген қатысады. Сонда бізде 7-ші сұрақта қорғаныш қызмет атқаратын нәруіміз қайсы болды? Ол тромбин болды. Келесі 8-ші сұрақ. 8-ші сұрақ былай деп беріледі. Фоспопротеиндік нәруіз. Естеріңізге болса, біз нәруіздарды жіктеген кезде бірнеше параметрлері бойынша жіктегенбіз. Оның пішіні бойынша, олардың атқаратын қызметі бойынша, олардың құрылысы бойынша біз нәруіздарды жіктегенбіз. Осы құрылысы бойынша нәруіздар екіге бөлінеді. Олар қарапайым нәруіздар және күрделі нәруіздар. Қарапайым нәруіздар гидролизденгенде немесе ыдыраған кезде тек қана амин қышқылдарына шейін ыдырайды. Себебі естерінде болса, нәруіздің мономері, аномері, амин қышқылдары. Сонда нәруіздар амин қышқылдарынан тұрады деген сөз. Ал күрделі нәруіздар, олар гидролизденгенде ыдыраған кезде бұл
тағы бір химиялық затқа дейін ыдырайды. Қандай күрделі нәруыздарды білеміз? Бірінші фосфопротеин. Бұлар фосфор қышқылы қалдығы бар нәруыздар. Липопротеиндер, гликопротеиндер, хемопротеиндер. Бұлардың барлықтары қандай нәруыздар? Күрделі нәруыздар. Сонда бізге фосфопротеиндік нәруызды сұрап тұр. Енді қарайық. Бірінші коллаген. Коллаген құрылымдық қызмет атқаратын қарапайым нәруыз. Глютелин. Бұл астық тұқымдас өсімдіктердің дәндерінде жиналатын қарапайым нәруыз. Эластин. Бұл құрылымдық қызмет атқаратын қарапайым нәруыз. Гистон. Хромосомадағы құрылыс қызмет атқаратын қарапайым нәруіз. Бұл жерде фосфопротеин өкілі ол казеин. Казеин. Келесі 9-шы сұрақ. Фенотиптер ұқсас, генотиптерді белгісіз түрлерді будандастыру. Әрине, бұл генетиканың сұрағы балар. Біз фенотиптер ұқсас, бірақ генотиптер белгісіз түрлерді будандастыру үшін біз қандай шағылыстыру түрін аламыз, соны сұрап тұр. Ал енді бұның жауап нұсқалары комплементарлық, көптік аллелизм, полимерия, эпистаз және талдаушы. Әрине, талдаушы будандастыруды аламыз. Ол үшін, егер де бізге генотип белгісіз болды, ол үшін не істейміз? Генотип белгісіз болса, ол кезде генотипі белгісіз дараны, ресесипті белгісі бар, гомозиготалы дарамен будандастырамыз. Енді алынған ұрпақ барлығы біркелкі болатын болса, ол генотип гомозиготалы болады. Егер де алынған ұрпақта ажырау жүретін болса, онда ол генотип гетерозиготалы болады. Осыны білу үшін біз қандай будандастыруды жүргіземіз балалар? Талдаушы будандастыруды жүргіземіз. Ұмытпаңдар, талдаушы будандастыруда белгісіз генотипті ресесипті гомозиготалы дарамен будандастырамыз. Енді 10-шы сұрақ былай дейді. Бактериялардың атмосфералық азотты бекіту қабілеті. Енді азотты бекітудің екі түрі бар, балалар. Азотты бекітудің қанша түрі болады екен? Екі түрі. Бірінші, атмосфералық бекіту. Екінші, биологиялық бекіту. Енді атмосфералық бекіту ол найзағай ойнағанда пайда болады, найзағайда. Ал биологиялық бекіту бұл бұршақ тұқымдас өсімдіктердегі түйнек бактериялардың әсерінен пайда болатын бекіту. Ал енді бұл жерде сұрақтарды қарайық. Бірінші берген сұрақ, берген жауап нұсқасы бұл диффузиялық, модификациялық, репродуктивті, диазототрофтық, және трансгенездік. Әрине, бұл жердегі жауап нұсқасы, дұрыс жауап нұсқасы. Азотрофтық. Бұл азотты бекітудің, атмосфералық азотты бекітудің, азотты бекіту, бактериялардың азотты бекіту қабілеті диазотрофтық деп аталады. Міне, балалар, біз 6-шы сұраққа шейін, 10-шы сұраққа дейін, 6-шы сұрақтан бастап, 10-шы сұраққа дейін жауап нұсқаларын талдадық. Сендерге бүгінгі осы 5 сұрақтың жауабы
түсінікті деп ойлаймын. Келесі сабаққа дейін сау болыңдар.